Айналайын, Алдар. Бұдан әрі күтуге шамам жоқ. Ақшамды қайтарып берші, 1000 теңгемді. Ақша өзіме де ауадай қажет. Мен де бала-шаға асырап отырған адаммын. Әй, түсінем ғой. Бірақ енді менде қазірше бары бір-ақ теңге, соны ала тұрсашы. Әй, 1 теңге неге жетеді? Маған қарызым түгелмен керек. Ертең келші, бір амалын тауып бірдеңе қылып енді қайтарармын. О, жаратқан ием, шалынам, маған 1000 теңгесі бар бір әмиян жібере көрші. Егер 1 теңге кем болатын болса, алмай қоямын. Ішінде 999 теңге жатқан әмиянды тапқанда мына ақымақтың не айтатынын көрейін. Астафиралла, о жаратқан ием, о Алла, о жаратқан ием, мың да бір шүкір, мың да бір шүкір, менің тілеуімді естіп. Халайық, халайық, Құдай тілеуімді естіп, маған ақша толы әмиян жіберіпті. О, Алла! Әй, әй сен, әй сен ана ақшаңды дұрыстап санашы. Мүмкін ішінде 1000 теңгеден кем шығар. Әй, кетер, Құдайдан безген. Нешарың бір қанша екеніңді. Алла тағалам маған сұрағанымды берді, онда сенің шаруаң болмасын. Әй, әй, тоқтай тұр. Ол әмиянды саған Құдай емес, мен салып жіберген. Ішінде тура 999 теңге бар. Сенбесең санап шық, 1000-ға дәл 1 теңге жетпейді. Әй, дұрыс қой. Құдай менің 1 теңгем барын біліп, 999-ын бере салды. Қосқанда 1000 теңге болып шықты. Яғни дәл сұрағанымды берді. Ей, ақымақ, бұл менің әмияным, ей. Мынаның қуын қараңдар. Бағым ашылып, аспаннан Құдай маған ақша бере салды. Ал мынау келіп қосамжарланып енді менің ақшама ие болғысы келеді. Тапқан екенсің. Ей, сен не деп тұрсың, ей? Онда сотқа жүр. Жұрт төрелігін айтсын. Әй, мына тұр, мен сотқа қалай барам? Енді үстіме жаңа киім алуым керек. Құдайға шүкір, қазір қолымда ақшам бар. Сонан соң барам. Ей, тоқта, ей, тиме ақшама. Мен мына, әй, мә, мен өзімнің шапанымды берейін. Мә, жүрші сотқа. Қазыға жеткенше бірсыпыра жол жүру керек. Қазыға жаяу бару маған ыңғайсыз. Бір ат сатып алайын, сонан соң барамыз. Ей, тоқта, ей, сен олай деме, тоқташы. Мен өзімнің атымды берейін. Әйтпесе сен мені мынау бүкіл ақшамды жұмсап тастайтын түрің бар. Ал, ай, байеке, олай болса, қуып жет. Ей, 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 асықпа. Ей, тоқта, мені күте тұр, ей. Ей, қап, ей, тоқта деймін. Мені күте тұршы, Алдар. Мына адам Құдайға сыйынып, 1000 теңгесі бар әмиянды сұрап жатқан еді. Әмиянның ішінде 1 теңге жетпесе алмаймын деген. Содан мен оның тілеуін естіп, 999 теңгені әмиянға салып, оған жіберген едім. Сен біреудің тілеуін қабыл алатындай, өзіңді Құдай деп бүйтіп. Жоқ, мен тек оған Құдайдың орнына әмиянды берген. Мұнан соны қайтармай жатыр. Сен Құдайдың орнына Жоқ, жоқ, түсініңізші, сіздер менің түріме қарамаңыздар. Мынаның соңынан қуам деп жүріп балшыққа құлап қалдым. Мен қайдағы бір кедей емеспін, ауқатты, абзал адаммын. Мына бейшара менің мініп келген атымды да, үстімдегі киімімді де өзімдікі дейтін шығар. Иә, солай. Шынымен, атта, киім де менікі. Мынау сотқа бармаймын деген соң жолда киімімізді ауыстырған еді. Тоқтаңыздар, тоқтаңыздар. Өтінемін, а, сіздер шатасып тұрсыздар. Бұл менің ақшам, менің ақшам деймін. Ой, сорлы басым, сорлы басым, ақымақ басым, енді түсіндім. Құдай Алдарға менің ақшамды берген екен ғой. Ей, сорлы басым қайтейін, ақымақ басым қайтейін. Ей. Алдару Косе нужны были деньги. Алдар Көсеге ақша керек бопты. Алдар Көсеге ақша керек боп. Всевышний, пошли мне 1000 монет. Тәңір ием, маған 1000 теңге жібере көр. Тәңір ием, маған 1000 теңге жібере көр. Бай подслушал его и подбросил кошелек. Бай оны тыңдап қойып, әмиянын салып жіберді. Бай оны тыңдап қойып, әмиянын салып жіберді. Верни деньги или пойдем в суд. Ақшамды қайтар, болмаса сотқа барамыз. Ақшамды қайтар, болмаса сотқа барамыз. Пусть нас рассудят. Бізге билігін айтсын. Бізге билігін айтсын. Мой кошелек послал Алдару Көсе Всевышний. Менің әмиянымды Алдар Көсеге Тәңір ием жіберген екен. Менің әмиянымды Алдар Көсеге Тәңір ием жіберген екен.